Ақтөбеде 4 жасар Данил Ахуновты өлтіру туралы резонанстық іске соңғы нүкте қойылды. Марқұм сәбидің туған әкесін сот кінәлі деп тауып, мемлекеттік айыптаушы тарапта қолдады. Енді 41 жастағы ер адам өмірінің соңына дейін темір тордың ар жағында жазасын өтейді. Сот барысы жайлы Айдос Мәлігұл айтады. Сот залында Артур Ахунов соңғы сөзінде соттан қарт анасы мен қалған екі баласы бар екенін ескеруді сұрады, яғни жеңілдік өтінді. Оқиға үнемі менің көз алдымнан кетпейді. Мен өзім қоңырау шалдым. Менің ұлым Данилдың өліміне мені кінәсіз деп тануыңызды сұраймын. Өйткені мен барлық балаларымды жақсы көремін. Жаға ұстатарлық бұл оқиға елдің есінде. Нашақор ана балаларын екі жасына тастап кетіпті. Өткен күзде туған әкесі оларды балалар үйінен алып кеткен. Әлеуметтік қызметкерлердің айтуынша, айыпталушы Ахунов оларды ұрған. Қайғылы жағдай 4 жасар Данилдің өлімімен аяқталды. Ол баланың денесін 2 метрлік шұңқырға көміп жоғалып кетті деп хабарлаған Артур Ахунов кісі өлтіргені үшін кінәлі деп танылды. Сот Артур Ахуновты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 3-ші бөлігінде көзделген қылмыстық құқық бұзушылық жасағаны үшін кінәлі деп тануға және оған педагогикалық қызметке байланысты лауазымдарда өмір бойы атқару құқығынан және өмір бойына бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындауға үкім шығарды. Ахуновтың үкімі тыныш тыңдалды. Үкім тыңдалымына тек оның анасы қатысты. Ер адам өмір бойы бас бостандығынан айырылды. Ал қылмыскердің анасы немерелерімен араласқысы жоқ. Мне сейчас не до внуков, мне надо сына спасать. Мне, конечно, жалко обоих одинаково, но я не хочу сейчас, его надо спасать. Зачем он внукам нужен, если его пожизненно собирается закрывать? Зачем мне такие внуки, это беду домой принесли? Тварь эта, наркоманка бросила, он подобрал. Сотта кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі инспекция мен қорғаншылық органдарының атына жауапты адамдардың өз міндеттеріне немқұрайлық қарағаны үшін жеке қаулы шығарылды. Олар соттың пікірінше отбасынан дұрыс бақылау жүргізіп қарамады және қайғылы жағдайдың алдын алатын шараларды уақытында қабылдамаған. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК телеарнасы, Ақтөбеден.